Бүгін Ақмола облыстық сотында бір қатар іс қаралмай қалды. Өйткені сот хатшысының электронды поштасына белгісіз біреу ғимаратқа бомба қойылды деген хабарлама жіберген. Ауданаралық сотта бұл уақытта бірнеше процесс енді басталғалы жатқан алайда жарылғыш зат бар деген хабардан кейін бәрі дереу тоқтатылды. Жедел тергеу тобы мен саперлар басқа да құтқару қызметі келіп судьядан бастап барлығы 50 адамды сыртқа шығарды. Ғимарат жан-жақтан қоршауға алынып, азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жедел жәрдемге дейін дайын тұрды. Жарылғыш затты іздеу операциясы 2 сағатқа созылды. Алайда ешқашқанда бомба табылған жоқ. Енді жұртты дүрліктірген хабарлама иесі іздестіріліп жатыр. Аталған факты бойынша терроризм актісі туралы жалған хабарлау бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу басталды. Қазіргі уақытта хабарламаның авторы іздестіріліп жатыр. Соттың екі ғимараты да түгел тексеріліп, жарылғыш зат табылмады. Сот қызметкерлері қалыпты жұмысқа кірісті.